Армысыздар, құрметті көрермен, эфирде Шарайна жаңалықтары. Студияда мен Темірлан Рысбек. Оныш қыркүйек, Абай облысы әкімдігінде Қытай Халық Республикасы Тарбағатай ауданы делегациясымен кездесу өтті. Толығырақ бейнематериалда. Абай облысы әкімдігінде Қытай Шыңжаң ұйғыр автономиялық ауданы Тарбағатай ауданы делегациясымен кездесу өтті. Кездесуде ынтымақтастықпен бірлескен жобаларды жүзеге асыру мәселесі талқыланды. Қытай Халық Республикасы облысымыздың негізгі сыртқы сауда экономикалық серіктестерінің бірі. Жалпы Абай облысы мен Қытай арасындағы сыртқы тауар айналымы 250 миллион ақш долларын. Экспорт көлемі 169,6 миллион ақш долларының, импорт 8,4 миллион ақш долларын құрады. Әрине, екі ел арасында ауыл шаруашылығында, жасыл энергетикада, туризм саласы мен электрондық саудада өзара іс-қимыл әлеуеті зор екені сөзсіз. Бүгінде Абай облысы мен Қытай арасындағы ынтымақтастық белсенді түрде дамып келеді. 2023 жылдың 9 айында тауар айналымының жалпы көлемі 250 миллион ақш доллары болса, экспорт 169,6 миллион ақш доллары, ал импорт 80,4 миллион ақш долларды құрайды. Абай облысының әкімі өз сөзінде Қытаймен стратегиялық әріптестікті одан әрі дамытудың маңыздылығын атап өтті. Сондай-ақ аймақта логистикалық орталықтың құрылысы басталды. Сиянь қаласында екі ел арасындағы жүк айналымын арттыруға және Қазақстан арасындағы стратегиялық серіктестікті нығайтуға көмектесетін құрғақ порт құрылысы жоспарланған. Біз бірлесіп жұмыс істеуге әзірміз. Баршаңызға белгілі екі ел басшыларын бастамасымен Сиянь қаласындағы құрғақ портта Қазақстан логистика орталығын құрылысы басталды. Сонымен қатар Қазақстан Республикасы президентінің бастамасымен Бақты өткелінде жаңа құрғақ порт салу жоспарланып отыр. Облысымыз Қытай Халық Республикасынан Ресей Федерациясына және Орталық Азия елдеріне транзиттік жүк тасымалдау арқылы тұтастай экономиканың дамуына серпін беретін бірегей транзиттік әлеуетке ие. Айта кетсек, Абай облысы Қытай Халық Республикасынан Ресей Федерациясына және Орталық Азия елдеріне транзиттік жүк тасымалдау арқылы тұтастай экономиканың дамуына серпін беретін бірегей транзиттік әлеуетке ие. Жиын барысында ынтымақтастық және жобаны жүзеге асыру туралы меморандумға да қол қойылды. Ынтымақтастықтың негізгі бағыты ауыл шаруашылығы, энергетика, туризмді дамыту, сауда экономикалық қарым-қатынастар, трансшекаралық көлік шекараларын кеңейту, электронды коммерцияны дамыту, көлік инфрақұрылымын жақсарту болып табылады. Темірлан Рысбек, Әлібек Қауысбек, Фарлан Исаков, ТВК, Алты арнасы. Абай облысы білім басқармасының құрылыс колледжі құрылыс саласы бойынша техникалық және кәсіптік орта білімінен кейінгі білім беру ұйымдарының педагогтері арасында 3-ші республикалық кәсіптік шеберлік конкурсының салтанатты ашылуы өтті. Толығырақ тілші бейнематериалында. Олимпиадаға 10 әскери патриоттық клуб және 60 жас патриот Абай облысының Семей, Аягөз, Курчатов қалаларынан және Абай, Ақсуат, Парадулиха, Көкпекті, Үржар, Жарма аудандарынан келген клубтар бақ сынасты. Облыстық әскери спорттық ел қорған олимпиадасы өте әсерлі өтті. Әскери патриоттық клубтардың тәрбиеленушілері өздерінің алғашқы әскери дайындық сабақтары кезінде үйренген дағдыларын толық көрсете алды деп атап өтті Дарын орталығы әскери бағытты дамыту бөлімінің басшысы Болат Құрманов. Дарын орталығы әскери бағытты дамыту бөлімінің басшысы Құрманов Болат Анарбекұлы. Кеңес одағының батыры, тұңғыш қорғаныс министрі, армия генералы, халық қаһарманы Сағадат Нұрмағамбетовтың үлдесіне арналған, жүз жылдығына арналған ел қорғаны атты әскери спорттық жарысы, олимпиадасы өз дәрежесінде ұйымдастырылып өткізіліп жатыр. Мақсаты болашақ жас сарбаздарды отан сүйгіштікке тәрбиелеу, өз елінің қорғаушысы болуға және де алғашқы әскери дайындық пәнінде алған білімдерін әскери спорттық шеберліктің жетілдіру мақсатында ұйымдастырылып отыр.
Қатысушылар әскери қолданбалы спорт түрлерінен де жарыста. Тәрбиеленуші ұлдар белтемірге күшпен шықса, қыздар жерден денені көтеру, секірпемен секіру бойынша сайысты. Одан бөлік олимпиада қатысушылары пневматикалық мылтықтан ату, Калашников АК-74 автоматын шашып жинау, жаппай қырып жою қаруынан қорғау нормативтерін орындады. Тағы әскерилеген эстафета ұйымдастырылып, қатысушылар белгіленген аймақтарды оқ-дәрі жәшігі мен газ қағар, автоматты шашып жинау және гранатаны лақтыру арқылы еңсерген. Аты жөнім Айбекова Айғылым. Жарыс өте жақсы деңгейде өтіп жатыр. Жарыстардың барлығы өте әділетті деңгейде өтуде. Балалардың көмекелінің барлығы өте жақсы. Ұйымдастыру өте жоғары деңгейде өткізілген. Менің ойымша мен секірпемен секіруде бірінші орында тұрмын. Және де осылай арқылы мен өзімнің физикалық деңгейімді өте жақсы көтерген секілдімін. Сонымен қатар пресс арқылы мен өзімнің физикалық күшімді жақсы көрсетіп, жақсы көрсеткіштерге жеттім деген ойдамын. Сағдат Нұрмағамбетті білесіңдер ғой, кім екенін, қандай қазақ әскерінің армиясының дамуына үлес қосқан, бүгін шын мәнісіне лайықты болды ма? Иә, мен сол себептен де осындай еліміздің патриот жастарының рухын көтеру үшін және де осы Абай атамыз айтып кеткендей толық адам ілімінің бойындағы ыстық қайрат, нұрлы ақыл, жылы жігермен жігерленген барлық осы жас сарбаздарымыздың патриоттық рухын көтеру мақсатында осындай жарыстардың өткізіліп тұрғаны өте жақсы деп ойлаймын және де ол өте дұрыс шешім. Менің ойымша бұл әскери патриоттық жарыстардың көп ұйымдастырылуы керек. Себебі осындай жарыстар біздің физикалық дамуымызға және де ойлау қабілетіміздің дамуына өте көп жақсы әсерін тигізеді. Әскери патриоттық клубтар арасында өткізілген облыстық олимпиаданың қорытындысы бойынша Семей қаласының әскери патриоттық клубы бірінші орын еншіледі. Екінші орын Абай және үшінші орын Аягөз патриоттық клубтарына бұйырды. Олимпиада басында әскери патриоттық клубтар өздерінің интеллектуалды мүмкіндіктерін тестілеу арқылы көрсетті. Саптық дайындық және саптық ән сайыстарын патриоттық клуб құрамасында тапсырды. Ерзат Қасенбай, Ерлан Исаков, Абай өңірлік гарнизонының баспасөз қызметінің көмегімен. Абай облысы Абай ауданының Қараул ауылында облыс әскери патриоттық клубтар арасында Қазақстан Республикасының тұңғыш қорғаныс министрі, халық қаһарманы армия генералы Сағадат Нұрмағамбетовтің құрметіне орай ел қорғаны әскери спорттық олимпиадасы өткізілді. Толырақ бейнематериалда. Шеберлік байқауына республиканың 18 облысынан 36 арнайы пән оқытушыларымен кірпіш қалау және сырлау және сәндік жұмыстар құзыреттіліктері бойынша өндірістік оқыту шеберлері қатысуда. Бағдарламаға сәйкес 3 күн ішінде педагогтар 2 құзырет бойынша өз шеберліктерін көрсетеді. Ең алдымен байқаудың шымылдығын теориялық кезең бойынша 40 минутқа бекітілген тестілеу байқауы ашты. Ары қарай техника қауіпсіздігі бойынша нұсқаулық жүргізу өтіп, бүгінгі күн тамамдалды. Ертеңгі күн конкурстық тапсырманы орындау тәжірибелік кезеңімен жалғаспақ, яғни кірпіш қалауға 19 және сырлау және сәндік жұмыстарға 17 конкурсанттар белгіленген құзыреттіліктерге байланысты модульдер бойынша жұмыс атқарады. Бүгін республикалық құрылыс саласы бойынша техникалық және кәсіптік білім беру бөлімінде шеберлік конкурсы. Енді бұл министр тарапынан осы қазір өтіп жатқан құрылыс колледжі, құрылыс саласы бойынша ең жеңімпаз колледж болғандықтан өзінің кәсіби шеберлігін жоғары деңгейде өткізіп жатқандықтан осы колледж таңдап алынды, осы облыс таңдап алынды. Енді ертең министрліктен де кісілер қатысатын болады. Енді 3 күнге созылатын сайыс, жеңімпаздар 3 күннен кейін анықталатын болады. Әрине ол біз үшін үлкен құрмет, өйткені осы сала, құрылыс саласы өздеріңіз білесіздер, қазіргі таңда ең маңызды сала. Осы көріп отырсыздар, әр облыста қаншама колледждер бар, бірақ соның ішінде осы біздің облысты, біздің колледжді таңдап, осы біздің мамандар осы құрылыс саласы бойынша кәсіби шебер болғандықтан осы облысты таңдап, осы құрылыс колледжінде өтіп жатқан бізде әрине мақтан тұтамыз. Конкурсқа қатысушылардың жұмысын тиісті құзыреттер бойынша республикалық және халықаралық сарапшылар құрамындағы сараптамалық қазылар алқасы бағалайтын болады. Құрылыстың белгілі бір бейіні бойынша әлеуметтік серіктестер шақырылды. Бүгінгі іс-шара өз деңгейінде күшті өтіп жатыр. Маған ұнап жатыр. Жалпы осындай үкіметтің орлық естіген сайысы көп болса, бізде қызығушылық, яғни балдарға деген қызығушылықты соларды түсіндіруге жақсы болады бізге. Менің осы салада жүргеніме 3 жыл болды.
Осы үш ол, енді осы жарысқа бірінші рет кетіп тұрмын, бағым сынап тұрмын. Менің компетенциям тасқалау, қапта тас пен қапта. Біздің компетенция 18 адам қатысып отыр. 18-нен сәтті өзіме жеңіс тілеймін. Екі құзыреттілік бойынша жеңімпаздарды министрлік тарапынан арнайы мақтау қағаздармен және сыйлықтармен марапатталатын болады. Әр өңірден жиналған барша қатысушыларға сәттілік тілейміз. Аялым Рахымжан, Ерзат Қасембай, Арлан Исак, Фарнай ТВ Калты телеарнасы. Бесқарағай ауданында ауылдық клуб ашылды. Бесқарағай аудандағы ұлттық мәдениетті ұлықтайтын ауылдық клубтың салтанатты ашылуы өтті. Оның арсеналында концерт залы, аудитория мен киім бөлмесі бар. Айта кетейік, құрылыс жұмыстарын жүргізген Сүлейменов мердігер ұйым аталған ауылдық клубқа музыкалық аппаратура сыйға тартты. Ауыл ажарын көріктендіре түскен мәдениет үйінің күрделі жөндеу жұмыстары аяқталып, халық игілігіне пайдалануға берілді. Енді мұнда көркем өнерпаздардың өнері өрістеп, жастардың жақсы бастамаларына қолдау жасалады, дейді Бесқарағай ауданының әкімі Талғат Мұратов. Облысымызда оқушылар арасында волейболдан 12-ші облыстық турнир өткізілмекші. Дәлелхан Сабуровты еске алуға арналған турнирге облысымыздан бөлек өзге де шет аймақтардан спортшылар қатысатын болатын. Толығырақ келесі сюжетте. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген полиция қызметкері, заң ғылымының кандидаты Дәлелхан Сабуров еске алуға арналған волейболдан оқушылар арасындағы 12-ші облыстық турнирін ұйымдастыру туралы бұқаралық ақпарат құралдары өкілдеріне арнайы пресс-конференция өтті. Дәлелхан Сабуров өзінің қызмет жолын Семейдегі Аягөз аудандық ішкі істер бөлімінің тергеушісі болып бастады. Осы Семей өңірінде ширек ғасырға жуық қарапайым тергеушіден облыстық басқарма басшысына дейін жетті. 1997 жылдан бастап Астана қаласында ел игілігі жолында құқық қорғау саласында еңбек етті. Еліміздің тыныштығын қорғайтын ішкі істер органдарында 35 жыл қызмет атқарған. Мемлекет басшымыз айтып өткендей, білімді, тәрбиелі әрі денсау ұрпақ ұлттың ең қымбат байлығы. Осы орайда балалар мен жасөспірімдерді оқумен қатар спортпен шұғылданып, жан-жақты жетілуіне қолайлы жағдай жасау мемлекеттің мойнындағы борышы деп мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы айтып өткен болатын. Сол мақсатта Абай облысы Ақсуат ауданында мектеп оқушылары арасында волейболдан дәстүрлі 12-ші облыстық турнир өтінде отыр. Бұл Көкжай ауылында ұйымдастырылатын спорттық шараның басты мақсаты салауатты өмір салтын насихаттап, жас волейболшылардың шеберлігін шыңдау. Себебі барлық жастағы ел азаматтары арасында бұқаралық спортты дамыту біздің еліміз үшін өте маңызды. Бұл туралы президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы өзінің биылғы жолдауында айтып өткен болатын. Және де бұл жарыс Қазақстан Республикасының Ішкі істер министрлігінің еңбек сіңірген қызметкері, полиция генерал-майоры, Ішкі істер министрлігінің есірткі бизнесіне қарсы күрес комитетінің төрағасының орынбасары Дәлелхан Сабуровтың жаңағы ішкі істер органдарына сіңірген еңбегі өз әріптестері де өте жоғары бағалайды. Азаматты қасиет тұтатындығы күні біздің өзіміздің көзіміз жетті. Дәлелхан Сабуров әрқашан жастардың бос жүргенін құптамайтын, сондықтан да оларға жұмыс орындарын ұсынып, жастар арасында футболдан, волейболдан турнир өткізіп отыратын. Осы Ақсуатта екі күн болатын жарыста бас аяғы 24 команда бақ сынайтын болады. Бұл жарысқа Қазақстан, Талдықорған, Алматы қалаларынан және Абай облысы аудандарынан спортшылар қатысатын болады. Ботагөз Мұратқызы, Марат Сагимбаев, Арлан Исаков, ТВ6 телеарнасы. Осымен бүгінге берілген жаңалықтар легі тәмәм, келесі кездескенше аман, сау болыңыздар!